сир сияқты тап-тап кетуде. Алматыдағы бас ботаникалық баққа келушілер гүлзарларды басып, өсімдіктерді өлтіріп жатыр деп қызметкерлері арзануда. Жастар көгалдандырылған жерде суретке түсу үшін ескерту тақтайшаларында пысқырмайды екен. Мына жағдай осыдан бір апта бұрын ғана болған. Қазір ботаникалық бақта гортензия гүл жаратын маусым. Жұртшылық соны алшақтан емес, жақыннан суретке түсіру үшін осындай бассыздыққа барыпты. Өсімдіктермен оны күтіп баптайтын мамандардың еңбегін аямаған халыққа мұндағылардың өкпесі қара қазандай. Өйткені мұндағы көк майсаның үстімен жүруге болмайды. Бірақ оған бас қатырып жатқан жастар жоқ. Тапталған көгалдың қазіргі сиқы осы. Топырағы көрінуге шақ тұр. Қайта қалыпқа келтіру үшін бірнеше ай және ерекше күтім қажет, дейді мамандар. Табиғи аймақ басшылығы халыққа өсімдіктер әлемін аралап, тек сыртынан тамашалауды ғана сұрайды. Здесь видно, как будто бы целое стадо пробежало. Мне мына жерді құдды бір топ сиыр келіп таптап өткендей, көгалдарды басып тастағаннан барлығы қурай бастады. Бақтың көрінісі мен сұлулығын құртты. Мына лентада гүлдердің көркін қашырып тұрса да осылай уақытша қоюға мәжбүрміз. Өйткені жасыл желек қайта қалыпқа келгенше адам аяғы баспау керек. Әйтпесе барлығын қопарып ауыстыруға тура келеді. Қала тұрғындары мен қонақтары бұл ботаникалық бақ өзге саябақтар сияқты емес, ерекше қорғалатын табиғи аймақ екенін түсінулері тиіс. Яғни көгалды басуға, не оған жатуға, сондай-ақ гүлдерді жылуға болмайды.